Армысыз ағайын, элиталық мәдениет және элиталық әдебиет деген бар. Біз бұл тіркесті көп қолдана бермейміз, бірақ кейде қолдануда керек сияқты. Бүгін Мамай Ахетовтың «Қазақтың шешендік өнері» деген міне үш том кітабын талдауға жиналып отырмыз. Қонаққа шақырдық автор Мамай Ахетов, содан кейін Қали Сәрсенбай, Пәкизат Әуесбаева. Келгендеріңіз жақсы болды. Мәке, мынау үш томды қарап отырмын, бағана ойлап отырмын, енді өзім оқып шықтым. Бұны кез келген оқырман оқи бермейді ғой. Мына элита дегеннің анықтамасын береді ғой, бір жалпы элиталық бір, мысалы үшін әдебиет дейме, мәдениет дейме, басқа бір сала дейме. Ол бір дайындығы бар адамдарға арналады екен. Дайындығы бар адамдар оқиды екен. Енді біздің азды көпті дайындығымыз бар шығар деп оқыдық. Мәке, көп нәрсе алдым енді осы үш томнан, үш кітаптан. Және бір тақырыптан осындай үш кітап жазу оңай емес. Сіз бір-біріңіз өзіңізді өзіңіз қайталап кеткен жері жоқ па деген сияқты оймен де қарап, есіме түсіріп қайта шолып шықтым, ондайды кездестіре қоймадым. Демек, сізде материал жинаған көп, мағлұмат көп болған болу керек. Осы тақырыппен қанша уақыттан бері айналысып келесіз және не түрткі болды осыған? Өткен ғасырдың соңында 90-шы жылдары Шайкенов атындағы университетте сабақ бердім мен. Сонда орыс бөлімдерінде Газинур Габдулович Гиздатов деген филология ғылымдарының докторы, профессор судебная риторика деген сабақ оқыды. Енді маған сол жерде қазақ тілінде дәл сол пәнді, яғни соттағы шешендік сөзді, сот риторикасын маған оқу тапсырылды. Енді дәл соңында зерттеуі барысында осыны тақырып қып бекітейік деп, менің жетекшім Бақытжан Майтанов мені анау зердеде сол кезде менің әуезімді жазып жатыр екен. 22 қараша күні 96 жылдың мені Зейнолла Қабдоловқа ертіп апарды. Сөйтті де осы мынау шешендік сөзді, шешендік өнер бізде осы дұрыс әлі өз деңгейінде зерттелмегелі жатыр, осыны бір зерттесек. Сол кезде Зекең айтты, мынау ол үлкен тақырып қой, бұны жан жақта шашыратып алмайық. Әуез драматургиясындағы шешендік дәстүр деген осы тақырыпта сен соны зерттесең. Содан бері қарай осы шешендік өнер, шешендік сөздер менің мойныма бір жүк секілді сол артылды. Осы кезде бір байқаған дүнием, бізде осы күнге шейін әлемдік риторика, әлемдік шешендік дәстүр, ауызекі сөйлеу дәстүрі басқа арнада зерттелген екен де, ал біздікі басқа арнада зерттеліп келген. Енді осы жерде бір сұрақ қояйын. Енді баяғы Римнің ашық алаңдарын бәрін білеміз ғой енді, иә? Иә. Ол енді талай кітаптарды оқыды, киноларда да шешендер қалай сөйлеп тұрады. Мен осы жолдан бізді жаңылдырып жіберген Кеңес одағы ма деп ойлаймын, себебі сіз осы кітаптың ішінде жазыпсыз ғой. Ресейдің өзінде сол революцияның қарсаңында мекен риторикалық институт болыпты, иә? Аты қалай деп аталған? Тірі сөз институты деп аталды. Бұның өзі мынандай себебі бар. Бұл өзі біз мыңдаған жылдар бойы сөйлейтін, жырлайтын және соны тыңдайтын халық болып келдік. Иә. Біз жазатын және оқитын халыққа айналғанымызға ғасыр толған жоқ. Демек, біздің ұлы ескерткіштеріміздің барлығы да ауыздан ауызға беріліп келді. Жадымызда сақталып келді. Мәшекеңде айтылатын жазуға сенген жаңылшақ, оқуға сенген ұмытшақ дейді. Яғни барлығын жүректе сақтау, баста сақтау деген секілді, тіптен біздің жадымызға өзі нелер таңғалады, магнитофон секілді сөзбе-сөз басып алады деген. Осылай болып келдік қой енді біз. Бірақ Кеңестер одағының алғашқы жылдарында, жалпы 20-шы ғасырдың басында бізде шешендік өнерді зерттейтін бір оншалықты қажеттілік болмады. Негізгі мәселе
осы елдің аузында жүрген сөздерді, ол әдеби осы ауызша сөздердің бәрін жинап алу басты міндет еді. Сөйтіп барлық күш жігердің барлығы соған ауды. Енді екінші бір бағыт болды, мына орыстың отарлау саясатының негізінде осы халықтардың тұрмыс тіршілігімен, бұлардың заң саласын, саясатын зерттеу мақсатында белгілі бір сауатты жандар келіп, осылар біздің еңбектерімізбен, бұлар әсіресе мына біздің суда производство дейді, соттағы мәселеге қатты, өйткені далаға лайықтап заң шығару керек қой. Осымен қатты айналысты. Әлгі ол өте көп ол ғалымдар. Солар жинастырды. Енді тек қана 20-шы ғасырдың басында кім Ахмет Байтұрсынұлы бұл ең бірінші рет өзінің жаңағы әдебиет танытқышының ішінде осы шешендік сөздерге бір ғана сөйлем арнап кетеді. Бұл шешендік өнерді беске бөліп қарастыру керек дейді. Саясат шешен сөз, қошемет шешен сөз, білімір шешен сөз, билік шешен сөз, уағыз деп. Осыны айтады да осы күйінде қалдырды. Ал енді жаңа ғасыр зерттеуін кез келген кезде бұнымен алғаш айналысқан атақты ғалым Әмина Мәметова апайымыз. Иә, қазақ билердің шешендік сөздері ма, солай деген бір кітап 1945 жылы ол кісі кандидаттық диссертация қорғады. Қазақ би шешендерінің шығармашылығындағы шешендік дәстүрді. Осы Әуезов жетекші болған. Әуезов жетекші болды. Бұл кісі өзі толыққанды сол заманда филологиялық білім алған, Ресейде оқыған, жоғарғы білімді филолог сол кісі ғана болатын өзі сол кезде. Мәке, осы жерде көрерменді бір қызықтырып қояйықшы осы тақырыпқа. Бұл шешендік өнер қай-қай салаларға өте керек? Мысалы үшін біз өз деңгейімізде қарамайық, әлемдік деңгейде қарайық. Билікке керек. Өзі бұл елдің алдына шығып сөйлеуге алып келетін бес түрлі жағдаят бар деп, бұл әлемдік риторикада тұрақтаған. Ол ең бірінші саяси тақырыпқа сөйлеу. Елдің алдына шығып, елдің саяси саясат шешен сөз. Екінші, мынау академиялық сипаттағы, оны біз білімір шешен сөз деп, осы Ахмет Байтұрсынұлының несіне байланысты. Үшінші мәселе, қошемет шешен сөз. Бұл тойтомалақтағы, мынау салтанатты жиындардағы құттықтау, мерейтойлар мен тағысындағы бата тілек үлгісіндегі сөздер. Төртінші, бұл Ахмет Байтұрсынұлы билік шешен сөз деп алды. Біз оны енді қазір мына шығар кітабымызда соттағы шешен сөз деп алдық. Өйткені билік деген сөз бізде басқа мағынаға ауысып кетті ғой. Соттағы судебный, бұл әлемдік риторикада судебная риторика деп бұл қалыптасқан. Бесіншісі бұл діни тақырыпқа сөйлеу. Мына уағыз үлгісіндегі. Шешендік өнер қарасаңыз енді ел басқарған адамдарға керек. Әрине. Патшаларға, корольдарға, президентке, біздің хандарымызға керек. Иә. Олардың шешендік өнері болу керек. Иә, міндетті түрде. Иә. Анау әскерге жорыққа шыққан әскерді рухтандырып, арқаландырған кезде не батыр қол бастаған, не мемлекеттің елдің басшысы әскердің алдына шығып сөйлейді ғой, барлық көркем шығармаларда кездестіріп жүрміз. Иә? Шоқан Уәлиханов айтады, бұл чешен деген сөздің алғы түкпіріне нетіп, бұл түбі ақылды деген сөзден шыққан дейді. Ақылды болмаса ол несін айтсын, несін сөйлесін дейді. Бұл сөздің өзі шығу төркінінде қызық. Бізде 11-ші ғасырда болмаған шешен деген сөз. Махмуд Қашқаридің сөздігінде жоқ, диуани лұғат аттүріктің ішінде. Сонан кейінгі кезеңдерде барып, есесіне бұл мына біздің Сібірдегі түрік халықтарында, ортақ моңғол түрік-моңғол тайпаларында цецен, сечен, чечен, сосон үлгілерінде солардан бастап сол кейінгі біздің немізге кейіннен барып келген. Бізде осы сол бұның әртүрлі мағыналары бар енді. Негізгі мағынасы о бастағы шығу төркіні. Бұл басқа әлеммен байланысы бар. Басқа әлеммен байланыстырушы рухани делдалдарды осылай деп атаған. Цецен деп атаған, шешен деп. Біз қазір мәке бір сенсацияға құмарымыз ғой. Иә. Мынау сіз сияқты түбірлеп зерттеп, оны түбірлеп оқып, оның барлығын білу үшін біраз күш керек. Бірақ мына кітаптың ішінен кейбір керек нәрселерді қарап отырсам, мысалдар өте көп екен. Өте көп мысалдар. Бағанағы ел басқарған адамдар деп бекер айтып отырған жоқпын ғой. Мына Абылай ханның қасына Бұқар жыраудың өзін ұстауының өзі тілі жетпеген нәрсеге, тілі жетпеген жерде пайдалануға ұстаған
түрлері ғой. Иә, yeah, yeah, бағанағы элиталық деп мен бекер айтып отырған жоқпын. О заманда енді жорық жырлары болсын, сарай ақындары болсын, барлығы белгілі бір идеологтар болды. Иә, иә, өздерінің бір арналған қандай адамдарға арналады, қандай халықтың қандай тобына арналады. Міне осы тұрғыдан шыққан болып тұр ғой. Мынау көне дәуірлерден бері қарай мынау гудуховлер деп айтады. Мынау бізге дейінгі түркі дәуіріне дейінгі кезеңдердің өздерінде бұны біздің Гумилевтің еңбектерінде түбі құт деген сөзден шыққан болу керек деп кейінгі ғалымдар. Олар сол патшаның төңірегіндегі ақыл айтушы адамдардың кәдімгі ақылшылардың арнайы кеңесі секілді осындай бір адамдар болған. Одан бері кезеңдердің барлық замандарда мынау әрбір патшаның кезінде бір сұрқылтай деген сөз бар ғой. Мынау сұрқылтай деген сөздің өзі кеңесші, ақылшы деген мағынадан шыққан деп бұны кім жазады? Біздің Рабиға Сыздықова апайымыз. Яғни сол жерлерде әр ханның кезінде, демек бұлардың өздері де сол және солардың көмегіне жүгініп отырған. Мен ердім мынандай бір мысал көрдім. Иә, Расулаллах, сіздің ойыңызша мен үшін не нәрсе қорқынышты деп сұрағанымда Расулаллах қолымен тілін ұстап мынау деп жауап берді дейді. Осы дінге қаншалықты керек? Дінге болды ма дінде? Бұл өзі қазақта сөзің өзің дейді. Бұл адамның адамшылығы көрінетін жері бұл өзінің айтқан сөзіне қаншалықты жауапкершілікпен қарайтындығын білдіреді. Діндегі мәселенде осыған байланысты және бірнеше жерлерде айтылады. Әлгі тағы бір мысал келтіріледі ішінде. Барып әлгі қағбадағы бұттарды қиратқан кезінде келіп оны мәшекең жазып отыр. Қиратқан кезінде кім айтты дейді? Менің иығым ашық деп Әзірет Әліге ана бұттарды биікте тұрған бұтты қират деп айтты дейді. Ой, бұл не болмай, айып болмай ма деп деген кезінде өзім аяқтың астында қалсам да сөзім аяқтың астында қалмасын деп айтты дейді. Пайғамбарымыз солай деп айтты дейді. Бұл енді дәл сондай нәрсе болды болмады мәселе емес. Бұл жерде халықтың санасы осылай қабылдады. Яғни сөздің жауапкершілігіне бізде осындай үлкен мән берді. Осы жарайды. Сотта болсын, бағанағы біздің баяғы тарихымыздағы би шешендер болсын, мысал үшін бір мәселені шешіп тастаған ғой, бір адам емес тіпті бір рулы елдің тағдырын шешіп тастаған. Иә. Оның барлығын білеміз, иә. Енді сіз айтыңызшы, осы әлемдік деңгейде тарихқа бет бұрыс әкелген, өзгеріс әкелген тілдің осы шешендіктің бір, шешендік өнердің бір мысалдары бар ма? Мысал үшін бір үлкен қайраткерлерді, ол патшалар болсын, басқалар болсын айта аласыз ба? Біз енді кейде Төле биді басқаларды айтып жатамыз ғой. Ол емес. Мынау қазіргі кешел бүгінгі қайраткерлерден. Мынау Наполеонның сөзі бар. Сөйлей алмайтын адам мансап жасай алмайды дейді. Мемлекет қайраткерлерінің барлығы дерлік осы шешендер болған. Мысалы мынау Ким Ир Сен деген халыққа Құдайға табынғандай табыну керек деген сөздері елдің жадында қалған. Александр үшіншінің бір сөзі қалған. Россияның екі ақ досы бар. Ол армиясы мен флоты деген сөзі қалған. Бұлардың барлығы ана үлкен 90 ауыз сөздің тобықтай түйіндері. Дәл сол секілді мына кімдер Кемал Ататүрікті де айтуға болады, сағаттап сөйлеген. Одан кейін енді негізгі адамзаттың осы кейінгі 20-шы ғасыр мен 21-шы ғасырлардағы қазіргі бүгінгі таңдағы геосаясатты айқындаған үлкен мен үш шешенді бөліп атар едім. Олардың біріншісі 1946 жылғы Фултондағы сөзімен ерекшеленген, бұл кейін осы өзінің мемуарларына Нобель сыйлығын алған, бұл атақты Уинстон Черчилль. Екінші мынау темір ханшайым, темір леди атанған Маргарет Тетчердің 91 жылғы біз кеңестер одағын қалай құлаттық деген сөзі, кейіннен соның ізбасарлары мойындамайды дей тұрғанмен сол кезде осылай сөз, осыл сөз соныкі деп. Үшінші 2007 жылғы мынау қазіргі Ресейдің президенті Владимир Владимирович Путиннің 2007 жылғы Мюнхенде сөйлеген сөзін, бұны мамандар бүгінгі таңдағы риториканы зерттеуші, онан олардың біз саяси ұстанымына баға беру біздің немізге кірмейді, бірақ осы сөздері осылардың бүгінгі таңдағы әлемдегі болып жатқан саяси үдерістерді
айқындаған ең негізгі осы ұстанымдар болды, сөздер болды. Бәрекелді. Мына өзі шешендік өнер деген бұл адамның ақыл ойының көрінісі ғой. Үлкен білімнің көрінісі. Ерудиттер ғой енді. Мен айтқанда интеллектуалдар. Интеллектуалдар ғана менімше өте шеше сөйлей алады деп ойлаймын мен. Себебі көп біледі. Кеше өзімізге айтсақ асқарлар әпшілер деген сияқты. Сондықтан мына жаңағы Черчилльдің де ерекшелігі сонда. Көп білген, көп оқыған адам. Осы кітапта келтірілді жаңағы. Мына енді бұны жаңағы былайша айтқанда білімір шеше сөзге келтіруге болатын шығар. Сонда ана бір саяси тартыста бір қарсылас айтады ғой, сіз массыз дейді Черчилльге. Енді Черчилльді әжуалағысы келіп елдің алдында ана беделін кішкене түсіргісі келеді ғой. Сонда Елчиннің айтқаны ғой енді, ал сіз мүгедексіз дейді, рухани мүгедексіз. Сіз жазылмайтын адамсыз. Мәңгілік мүгедексіз. Мен таңертең басым жазып, мен жазылып кетуім мүмкін дейді. Көрдіңіз бе? Міне осыдан кейін анау бас көтере алмай қалады. Сондықтан мінекі енді осындай бағыттағы бұны енді бұл біздің де әлгі қазақта сөз бар ғой, сөз емес сөзді кісі емес кісі айтады деген. Ол өзі оның барлығы неден шыққан жаңағы. Мысалы мына төленің сөзі бар әбіш туралы, ойыңыздың арғы жағын айтатын адам дейді. Сұмдық қой енді. Мысалы осындай өте биік деңгейдегі шешендер біздің қазақта да болды, кеше хандарда да болды. Мысалы Төле бидің сөзі, Төле би айтады, ханның саясаты дейді, ханның саясатының бәрі жұртқа түсінікті болса, ол саясат емес дейді. Сондай қойын ашалдың сөзі. Керемет, осындай. Осы жерде мына Мамай Ахетовтың кітабынан мына бір абзацты оқығым келіп тұр. Жаңағы сіз айтқан. Қанша дегенмен де бұл жерге жинақтап жазған ғой. Барлық заман адамдарын бір ауыздан мойынсұндырған 30 тістен шыққан сөз, барлық ордаға жайлар дейтін қанатты сөз Қорқыт бабамыздан жетіпті дейді. Сол сияқты Қашқаридан тілмен түйгенді тіспен шешпейді. Көп сөзді ұғып болмас, жартасты жығып болмас. Сөзге сүйенген сол сөздің құлы. Ізгілік басы тіл деген қалған екен дейді. Содан кейін мына Ахмет Игуникиден қалыпты. Ақылды орнымен сөйлерде жауабын күтер дейді. Мына кітаптың ішінде сіз бір нені келтіріпсіз ғой мәке? Анау Рейгін мен Горбачев кездеседі ғой. Пәленбай сағат әңгімелесіп шыққаннан кейін осы кітаптан оқыдым. Содан Рейгін Горбачевқа айтты дейді. Сіз маған сөйлеуге кезек бермей қойдыңыз, сондықтан бұл жерде дым да шешілген жоқ деп айтады дейді. Соқсаған ғой мынау Игуникидің сөзі сондай болып тұр ғой. Ақылды орнымен сөйлерде жауабын күтер дейді. Содан кейін Сарайдан дейді. Әдептің басы байқап сөйлеу дейді. Бала сағын үйден тіл пайдасы ұшан теңіз, зияны да сонша деңіз деген сондай не қалыпты. Керексіз сөз күйдірер от сияқты дейді. Құтыптан өлшеулі сөз ғана саз болады дейді. Рабғузидан үндемеген келіскеннің белгісі депті пайғамбар деп ары қарай кете береді. Міне мұндай сөздер, қанатты сөздер, шешендік сөздер мына кітапта үш томның ішінде өте көп. Және бұл кітаптың бүкіл теорияларының бәрі сүйенген. Осы мынау кейінгі мынау адамзаттың тарихын өзгерткен сөздерді айтып отырмыз ғой біз. Осы үш том кітаптың салмағында сол сөздіретін сияқты бізге білдіріп отыр мінекей. Сіз енді осы кітаптың жазылу барысына пакизат хабардарсыз ғой деп ойлаймын. Осы бізге қаншалықты керек осы? Мен бағана сіз айттыңыз элиталы оқитын ғана топ қана оқи ма деп. Жоқ, мен айтар едім, бұл әрбір қазақтың баласы оқу керек. Жалпы заң қызметкерлері болатын болашақ мамандар оқу керек. Ол тілі мен бөлбеу керек. Мысалы біздің кезіндегі Сәтбаевтар, басқа саладағы ғалым адамдар да ерекше керемет халықауыз әдебиетін жинаған ғой, әдебиетте де керемет жақсы мақалалар жазған. Сол сияқты кез келген ғылым саласының адамы шешендік өнерді, шешендік сөзге байланысты еңбектерді оқу керек. Ал мына тамаша кітап соның айғағының бірі. Себебі бұл жерде Мамай жан жақты өте көп кітап оқыған. Анау көне заманнан басталады да, грек рим империясындағы тілмаш шешендерден бастап қазіргі замандағы өзіміздің ұлт арасындағы
Ділмар шешендерге дейінгі арақта тарихын бәрін өте түйінді ойлармен, жақсы тілме түсінікті жан жақты қорта отырып жақсы баяндаған. Әрбір шешендердің сөзі мақалға айналған, нақыл сөзге айналған. Анан тіпті адам жай сөйлегенде жаттап алсаң шіркін, сондай сөйлеп тұрсаң ана сөздерді қолданып, ерекше бұл адамдардың шабытты, сосын сөйлеген сөздерін журналистер, мысалы телевизия сөйлеген, қай кезде мысалы мерейтойларда болсын, мынау енді ерекше адамдарға дәріс беретін, соларды тәрбиелейтін ерекше туынды деп ойлаймын. Қазірде шешен сөйлейтін адамдар бар ғой, кездесіп қалады. Кездесіп қалады. Әр жерден соны тамсанып отырамыз. Бірақ ол мәселе шешпейтін шешендік сөздер. А, бұл жерде Мамай Ахетов мәселе шешетін шешендік сөздерді, шешендік өнерді айтып отыр. Мысал үшін былай дейді. Қазақ сөзінің сөйлеу мәдениетінің саясатпен құқықтық жүйеден тыс қалып тұрмыстық сипатқа қарай бейімделуі ауызекі сөйлеу дәстүрінің де шектелуіне тікелей ықпал етті дейді. Осы жерде орталарыңызға бір сұрақ тастайыншы. Мынау біздің шешендік өнерден айырылуымыз біздің ұлттық болмысымызды өзгертіп жіберген сияқты. Біз шешендік өнеріміз арқылы осы бір ұлттық мәселелерді, халықаралық тіпті геосаяси мәселелерді шешу құқынан бізді айырып тастаған сияқты. Осыған қалай дейсіздер? Қалеке? Бұл енді әрине ондай жаңағы әлгі отаршылдық жағдайында бұның барлығының бүкіл ұлттың болмысына жұрттың жадына әсері болған рас. Соның ішіндегі мынау шешендік өнер ғой. Бұл енді жалпы менің түсінігімде мына кітап бұл әлі де жазыла беретін кітап деп ойлаймын мен. Себебі бұл тоқтамайтын өнер, тоқтаусыз өнер, бұл дамып отыратын, жетіліп отыратын, әр заманға қарай, уақытына қарай солай ғой енді. Дегенмен кеште болса жаңағындай процестерден өткен халықтың мұндай кітаптардың кеш шығып атуы ол заңды деп ойлаймын мен. Ал енді мына кітаптың былай шынында да жаңа Пәкизат ханым өте дұрыс айтты. Бұл жұрт күткен кітап деп айтуға болады. Жұрт күткен кітап. Себебі ұзақ уақыт жазылған кітап елдің ішіне еніп, жұрттың жанына үңіліп қалыптың деген сияқты да. Сондықтан меніңше бұл кітапты жаңағы бір дайындықпен оқу деген бар, сосын жаңағы деген бар, бірақ меніңше жұрт бұл кітапты оқуға дайын. Өйткені күткен кітабы, өзі білетін, өзіне таныс жағдайлар. Сол ғылыми түрде жүйеленіп, кәдімгі сарапталып, кәдімгі сол қолымызға қазір ұстап отырмыз. Оның ең басты ерекшелігі сонда. Мынау шешен десе болды, бізде тек бұл бұрынғы дәуірге ғана қатысты сияқты болып келді. Шешен одан қалды би. Бірақ қазақтың тілі жаман жақсылы қолданылып келді. Бізде. Ал енді осыны жеріне жеткізе сөйлеп жүрген адамдар болды ғой. Сонда бұл дәстүр үзілген жоқ, бірақ осыны зерттеу тығырыққа тірелді. Енді мына жерде бұның мынау кітаптың аты қазақтың шешендік өнері генезис, типология, поэтика деп аталады. Бұның өзі үш том болуында да бір белгілі бір символдық мән бар. Бірінші сыртындағы безендірілуі бес бұрыштың өзі қазақтың осы бес түрлі ол Әбілхан Қастеевтің өзінің салған ойы екен, мен әдейі таңдап алдым. Мына біздің жаңағы бес түрлі жердегі сөйлейтін сөздің түрлері ретінде үлгісінде. Екінші бір мәселе мына өзі ғылыми әлгі бір заңдылықтар бар. Ең алдымен осының зерттелінің тарихы баяндалуы керек. Өзіңе дейінгі кім зерттеді осымен деген. Жаңағы сіз айтып отырған кеңес дәуірінің бір үлкен несі мына қай сипатта көрінді дегенде 1947 жылдың 21 қаңтарында сол кезде үкіметтің арнайы қаулысы шығады. Тіл және әдебиет институтының жұмысындағы өрескел саяси қателіктер деп. Сол осы мынау Әмина Мәметованың қазақтың би шешендерін мынау әлгі неге қазақ әдебиетінің тарихына енгізуіне байланысты болды. Сонда ол кісі ар жағын айта алмай шешендік арнау және екіншісі шешендік дау деп осы екі түрін ғана айтады. Әмина Мәметова Мәншүк Мәметованың шешесі, анасы. Осыны ғана енгізуге мәжбүр болды. Соның өзінен бұл кісіге жан жақтан осы арнайы қаул шығару ол кезеңдер ату жазасымен бірдей еді 47-ші. Содан әуез осыған арнайы не жазады? Мынау біз шынымен қателестік, жаздық, жаңылдық деп осы тіл және әдебиет институтының жұмысындағы өрескел саяси қателіктер деген қаул шығу ол. Бағанағы Әмина Мәметованың шешендік өнер туралы
еңбек қорғағанына байланысты қаулы шығып отыр. Енді одан кейін онымен кім айналысады осыдан кейін? Енді келеді да жаңа бір кезеңге бұл әуезіп ойланды. Бұл ертелі кеш бұл жертелмей қоймайды. Түбі бір осыған айналып кеп бәрібір соғамыз. Ең бастысы тіл аман болса, халық аман болса. Сондықтан мына ғалымдарды сақтау, екінші бұл бағытта мына жұмысымыздың өз институтқа кедергі келтіруі мүмкін. Сондықтан Балтабай Адамбаевты өзі шақырады. Балтабай Адамбаев ол өзіне шәкірт болған. Таразы жақта мектепте сабақ беріп жүрген жерінен соны алдырады. Ол өзіне соғыс кезінде немістерді тұтқында болған екен. Осыған осы тақырыпты береді де, соған айтады, сен бұны тереңдеп барма. Мынау осы шешендік арнау, шешендік толғау, шешендік тау деп, осыны фольклор ретінде ғана осы бүгінгімен сосын жаңағы берген айыптаудың ішінде би шешендерді мақтау шектен шығып кеткен деген өз айып тағылады. Екінші бір тақырыбы бұл мынау жалпы ауызек сөйлеу дәстүрінің тарихы әлемдік мынау риториканың. Одан кейін біздің ілкі қазақ шешендік өнерінің ілкі бастаулары кешегі түркілік дәуір. Содан кейін барып таза қазақ шешендік өнерінің тарихы. Бірінші том осымен. Екінші бөлім бұл таза теорияға арналған. Сосын теориялық мәселелер үшіншісінде жаңа біз айтқан бес түрлі шешендік сөздің әрқайсысына жеке-жеке тоқталып, соларға анықтама беріледі. Мен сіз айтқан әлгі орыс Ресейге біздің осы патшалығын тұсынан бастап, енді қазір кеңестер одағында да осы біздің әлгі шешендік өнердің дамуына, оның ішінде бес шешендердің әрі қарай қызметтерін өрістеп дамуына кедергі болды ма деп, шынымен де ол кедергі болды. Мен айзара айта кетейін дегенім, себебі бізде мысалы сол кездегі жаңа өздеріңіз хан сұлтан билердің сұлтандардың тұсында белгілі бес шешендер тұтады шынымен де. Ол саясат. Ол бір жағынан ел жұртты, халықты бір басын біріктіріп, елді жұмылдырып, даудамайды, жаңа мал дауы, жесір дауы, бала дауы болсын қандай, бұл сондай дауларды дұрыс шешуде ол шешен билер қажет болды. Хан сұлтандарға өзінің өсиет өнегесін айтып отыр, дұрыс жолды көрсетіп отырды. Ал біздің негізі осы қазақ жерін революцияға дейінгі аралықта келген жер орыстың небір ғұлама данышпандар келді. Мысалы Радуловтан бастап белгілі орыс ғалымдары, шығыстанушы, түркітанушылар. Олар жерді, біздің қазақ жердің өңір-өңірлерін бәрін аралай отырып, ауызша дамыған фольклор шығармалар жинады. Онысына рахмет. Бірақ сол жерде олардың мынандай саясат болды. Ол біз енді жинады қалған. Бірақ олардың түпкі мақсаты ол бастан қойған алдарына жоғары жақтан арнайы нұсқау берген. Бұл елдерді басын біріктірмей, ыдыратып ұстау. Оларды дамытпау. Әрі қарай ол шешендік өнердің оның ішінде бірден бір үлкен өнегесі болды. Себебі халықтың арасында олар ресейлік патшалық Ресейге бағынбайды. Іште өздері ауызбіршілікпен және бес сұлтандар ешқандай сотсыз өздері шешіп отырса, әрбір ауылды жалпы өздерінің өңірлерін, жүздерді, солардың барлығын басын біріктіріп отырған, оларға ұйымшылдық қажет болмады. Осылайдыр ауыл осылай дами беретін болса, мықты сөйлейтін шешендер, небір өнегел болса, ол басқаларға кейінгі жастар өседі, ондай шешендер көбейеді, ауылларға ол қажет емес болды. Сондықтан ол осыны тоқтату үшін небір қаймақтарды кейін ату жазасын бұрын, бергі заманға дейін мына алаш ұлтшылдарын бәрін айтатын болсақ, сонда да қаймақтарымыз кетіп қалды ғой. Соның бірі бастау жағы сол жақтан қалған. Ол біріміздің тілімізді дамытпау, тілімізді, біздің ұлттық дәстүр салтымызды, өзіміздің атана анадан, ана сүтінен дарыған біздің тәрбие ұлттық өзіміздің болмысымызды құрту жою үшін әрекет жасалған әрекеттер. Сондықтан оларға бұл шешендік өнердің дамуы, бес шешендердің болуы, арамыз өсуіне оларға керек емес еді. Сондықтан бірден бір олар кері әсер етті. Шынымен де біз сол кезде құлдырап кері кеттік. Көбісі дамымай қалғаны, бес шешендердің бұрынғыдай халықтың алдында сөйлеп, мәмілеге келіп, бір істерді бәрін шешіп отыруына кедергі жасады. Мен сізді түсіндім, жақсы айттыңыз. Осы шешендік өнердің дамымауы, осыны ары қарай дамытпай неғу үшін жаңағы патшалық Ресей дейміз, тағы басқа дейміз, сыртқы күштердің негізінен көбіне тілге тұсау салғаны рас қой. Мысалы өйткені сөз ұстаған халық ол қашанда ол қазақтың өзінің мысалы Семен Тянь-Шанскийдің сөзі бар ғой. Бұл халықты оқытудың қажеті жоқ. Бұның өзінің салт санасы сөзі тұнып тұрған ілім деп, білім деп. Сондықтан осының бәрін біліп алдын ала осындай айла шарғыларға барып отырған ғой.
Ол енді сондықтан мына кітапта осы тұрғыдан да көптеген бір құнды деректер, дәйектер айтылады осында. Шешен деген сөз, бірінші шешеніміз біздің қазақтың жиреншеден басталады. Ең соңғы шешен, мен Досбол шешенмен аяқталады. Сіз былай деп жазыпсыз. Яссауи, Майқы би, жиренше шешен, қаздауысты Қазыбек, Төле, Әйтеке, Тәйтеке, Шоң, Шорман, Байдалы, Жәуке сынды би шешендер деп ары қарай кете береді. Мынау кітапты жаңа өзіңіз жақсы айттыңыз. Біз негізі бұл кітап болғаннан кейін бір назар аударатынымыз, біз жалпы шешендік өнер туралы айтып отырмыз. Мына кітаптың құрылымы, композициялық көркем шығарманың да болады ғой, композициясы деп айтады. Құрылымы өте жақсы құрылған. Өзі талдаулары, жүйесі, анау тастағы жазулардан бастап, бергі майқы билерде бергі сыпыра жыраулар мысал үшін. Біздің жыраулардың көптеген мысалдары осы жерде келтіріледі. Одан келіп айналып, мен айтқым келіп отырғаны Абай. Сот үшінес араласқан ғой Абай. Билік құрған, және сенатқа жазған хаты табылды кейін. Содан кейін Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының осы мәселеге, шешендік өнерге қатысты. Міне мына жерде қызық көптеген мысалдар айтылады. Содан кейін мен назар аударып отырғаным, келіп отырғаны жаңағы бергі бізге әңгімемізге өзек болып отырған нәрсе. Шәкәрім Құдайбердіұлының 14-ші жылы Қазақ газетінің 65-ші санында жарияланған «Би һәм билік туралы» деген еңбегінде шешендік өнерге арнайы тоқталып кеткен. Бағанағы шешендік өнердің билікке қаншалықты керек екенін, ұлтқа қаншалықты керек екенін барлығын біліп отыр ғой олар. Ал енді қалеке қазір қараңызшы, мына кітаптың бәрінде қарап отырсам, әлемдік шешендік өнерден бастап риторикалық мынау біздің еліміздегі барлығын толық қамти келеді де, сол замандарда шешендік өнердің мәселе шешкенін айтады. Елдік мәселелерді шешкенін айтады. Соған көптеген дәлелдер келтіреді. Қазір оқып берерміз, тіпті Құнанбайдың айтқан сөзінде келтіріледі. Анау өскен байлардан тап бәрі шешен болған екен ғой. Ал енді қазіргі біздің кейінгі шеш, сіз енді афоризмдермен қалеке көп айналыстыңыз ғой. Қадыр Мырзалиевтің афоризмдерінен 2-3 кітап шығарып тастадыңыз, өзіңіз басып болды. Содан кейін Асанәлі ағамыздың да енді ол сіздің қамқорлық жасағандарыңыз ғана. Ал енді Асқар Тоқпановтардан бастап бізде Қалтай Мұхамметжановтарға дейін қандай мен бір ғана не айтайыншы, мынау желтоқсан оқиғасына байланысты алаңның шетінде жиын болған кезде Қалтай Мұхамметжанов сөйлеп тұрып алыпты. Сол кезде бұрынғы президент Назарбаевтың айтқан сөзі бар дейді. Қалеке, мына сөзіңізді кішкене өңдеп жіберіп кітап қып шығарып жібермейсіз ба деді. Ал енді қазіргі сіздер айтып жүрген, сіздер зерттеп жүрген афоризмдер, осы біздің ағаларымыздың айтқыштығы ешқандай мәселе шешпейді ғой. Тек рухани тұрғыдан керек. Бұл былай ғой, мына кітапта мәкең былай жасайды. Мына осыны ғылыми тұрған үш фактор арқылы, үш факторды келтіреді. Осы тақырыпты зерттеуде. Мына генетикалық фактор, сонан кейін мына ситуацияға байланысты фактор, сосын мына тұлғалық кемелдену факторы ғой. Мысалы, осы үш фактор тұрғысынан қарасаңыз, жаңа тұлғалық кемелдену дегенде біздің қазіргі тұлғалар, кешегі тұлғалар мысалға да, олардың барлығы ол бірден адам шешен болып тумайды, бірден кәдімгі өнер қонбайды ғой. Ол өмірдің өзіде үйретеді, е ортаға түседі, шыңдалады, оқиды, ізденеді деген сияқты. Сондықтан жаңағы мына қадырдың өзінің несі бар. Қадырда енді айтқыш адам ғой, баяғыда жүке осы кітапқана, бұрын бұл хабардың аты кітапқана болды. Сонда бір Қадыр менен осы Оразақын Асқар бар, мені қосып бір хабар жүргізгіз. Сонда біраз Қадырды біраз айналдырғанбыз. Сонда айтайын дегенім, осы кітапта мәкеңнің өзі келтіреді Қадырдың сөзін. Нақыл, ақылдың ақырғы аялдамасы деген. Нақыл. Сол Қадырдың мысалы анау енді бұрынғы иірім жазмышын былай қойғанда, осы мен Алматы ақшамына келген кезде Қадырдың афоризмдерін бастық тұңғыш рет. Ол кейін кітап болып шықты. Одан кейін мына Асанәлінің менің жандарым күнделігі,
Оның ішінде де афоризм бір жеткілікті. Жаңағы ақыл сөздер. Бұлардың барлығы сол мынау жаңағы генетикалық фактор дегенге келеді. Тұлғалық кемелдену факторына келеді. Осының барлығы. Дегіңіз бе, бұл бірден ана тақыр жерге шығып шықпайды ғой адам. Іздену, жаңағы жалықпай, үйрену арқылы. Ал енді Қадырдың сөздері деген енді өзіңіз білесіз. Енді тоқтамай айта беруге болады. Сол заманның шешендері осы заманның кешегі. Мысалы, осы мына кім Амангелді Айталы болды. Білесіз ғой. Амангелді Айталы жаңағы әлгі неге келеді әлгі саясат шешен сөзге. Ол кісінің енді айтқан нелердің барлығы бір күні осы кітапханада бір үлкен бір мәжіліс болды, мәслихат. Содан бәрі сөйлеп атты. Ешқайсының сөзі көңілге қонбайды. Бір жиналысқа асығып отырмын мына жерде акиматқа. Содан тек Амангелді Айталыны күтіп отырмын. Осы кісіні тыңдап кетейінші деп. Содан Айталы сөйледі, тай салмасын кетті жаңағы бір. Ағыл су ғой бәдім. Содан кетті, жаным рахаттанып, жаңағы жиналыстан кешіккеніме тіпті бармағаныма өкінбедім. Сондықтан ол мысалы, ол жаңағы сізді қазіргі көрінісі, қазіргі даму жағдайы қалай деген бағытта жүкен сұрақ қойып отыр ғой. Сондықтан айтайын дегенім, бұл қазірде бар біздің арамызда. Ол кәдімгі шешен сөйлейтіндер. Мысалы, мына Дулат Исабеков көп айтылады осы жазушылардың арасында. Мысалы, осындай ол жазушылықпен қоса, ол да адамға енді қонатын өнер ғой. Сондықтан бұндай нелер көп. Мына бір нәрсені айтайын енді. Біздің мына замандастарымыздың арасында да қазір, мысалы, бұл дәстүр жалғастығы деген бар, сабақтастық бар. Мысалы, мына Әшірбек Амангелді деген азамат болды. Осы Алматы ақшамында істеді біздің мына Зерде деген журналда бас редактор болды. Сол өзі бір өте әңгімешіл жігіт еді, және айтқыш еді. Сол бір күні осылай жерге қарап келе жатқан кезде, сөйтсе бір үлкен белгілі ағамыз, ай Әшірбек, неге жерге қарап келе жатсың десе, өзіміз жерге қаратып кеткен соң енді қайда қараймыз деген ғой. Сондай мысалы біздің түсімізде де сондай айтқыштар бір бар. Сондықтан мен ана бір ойымды қорыта салайын осы жерде. Мысалы бұл кітаптың бізге пайдасы неде, керегі неде? Мысалы қазір өзі ұлттық тәрбиеде, мынау жалпы отбасындағы тәрбиеде бір күрделі өзгерістерге ұшырады ғой қазір. Түрлі мынау заманауи тәрбиелер, заманауи жағдайлар араласып жатыр. Сондай кездегі бұл кәдімгі бір әлгі қараңғыда бір жылтыраған сәуле секілді. Көрдіңіз бе? Сондықтан мына әсіресе менің түсінігімде, менің ойымша бұл кітап мына мемлекеттік басқару академиясы сияқты оқу орындарында болашақ шенеуніктерге осын қолына ұстату керек деп ойлаймын. Мына жерден белгілеп алған жерлерім ғой мен. Нардың мойны Бердібекте қиылды. Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы. Кәдімгі осы уақытта бәріміз білеміз ғой, кез келген жағдайға, кез келген ситуацияға пайдаланамыз. Осының әр түбірінде шешендік өнер жатыр ғой. Мына жерде Майқы биді Шыңғыс ханның замандасы ақылшысы, оның атақты жаса заңдарының негізін қалаушылардың бірі болған дейді. Міне, біз шешендік өнерді осылай бағалауымыз керек сияқты. Бұл кітап өз жүгі негізі мынау Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының ғылыми кеңесінде мақұлданып, сосын кәдімгідей ғылыми сараптамадан өткен кітап қой. Сондықтан менімше бұл кітап мынау жоғары оқу орындарында арнайы семестр белгілер оқытылу керек деп ойлаймын. Мына жерде бүйтіп жазады. Шешендік өнер дербес пән немесе арнайы курс ретінде білім беру жүйесіне ембей қалды дейді. Риториканың жүйелі толыққанды насихатталып отырмауы нәтижесінде қазақ тілі ортадағы коммуникациялық қарым қатынастың деңгейі төмендеді. Адамдардың өз ойларын жеткізу, көркем сөйлеу дағдылары кеміді. Мына қазір біздің президентімізде Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевта жауап болу керек деген мәселені еститін құлақ болу керек деген мәселені кәдімгі идеология ретінде алдыға қойып отыр ғой. Осы да шешендік сөздерге келіп отыр ғой мына мәселе. Ұлтты тарту, халықты тарту міне осы мәселе. Сондай бұнда артықшылықтар бар. Қазір мысалы жастардың бір буыны қалыптасқан, жастар дегенде жалпы қоғамда сондай бір не бар. Мына
білім бар, мысалы да оқиды, тоқиды, солай ғой. Жастарды білімсіз деп айтуға болмайды. Ал бірақ сол білімін өзінің тілінде, ана тілінде жеткізе алмайды. Дегіңіз бе, айта алмайды толық қанды. Демек жа шешендік өнердің өзі қажеттіліктен туып отқан өнер ғой, кәдімгі сұраныстан. Сондықтан меніңше бұл жоғары оқу орындарында бұл кітапты енгізу керек. Дұрыс айтасыз, қазір мен айтайын. Бағанағы президент Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі айтып отыр, иә, бағанағы еститін құлақ болу керек. Естуші мемлекет. Иә, сондай болу керек деп отыр. Өзі бастап отыр. Біз енді соған ілесіп кетеуіміз керек қой енді. Жергілікті жердегі шенеуніктер бар. Енді жасыратын ештеңесі жоқ. Жергілікті жердегі шенеуніктердің біразы мына сот істерді бағана өзіңіз айтқандай орыс тілді. Апырай дейсің, айтатын жеткізетін тілің жоқ болса нені жеткізесің мысалы үшін? Соның барлығы осы шешендік өнер ғой. Біз соған тәрбиелеуіміз керек. Бұл бар ғой, керек болса бұл кітап бар ғой, бізге де керек. Қазір мынау әлгі Асқар Сүлейменовте бір сөз бар. Өмірді бүлдіргенден өнерді бүлдірген жаман деген. Мысалы қазір өнердің өзі де бүлінген, сөздің өзі де былғанған заман ғой. Мысалы біздің мына жазушылар, журналистердің, мысалы мына қалам ұстаған адамдардың өзіндегі сөз тілі бұзылды. Пакизат, енді осы мына ғылым саласында да жүрсіз ғой. Мен де кішкене шет жағасына араласып көрдім енді ғылыммен айналыспасам да. Тіпті мынандай бір қызық жағдай бар. Ғылым саласында жаңалық ашады. Үлкен жаңалықтар ашады ғалымдарымыз. Бірақ сөздің өзінің жаңалығын елдің алдында қорғай алмайды. Ол біреулер еленіп кетіп жатады. Себебі олардың өзіне бағана шешендігі тілі жетпейді. Тілі орысша болып өскен бе, қалалық болып кеткен бе, жетпейді. Осы сөзіме қалай қарайсыз? Мына жерде мынау типологиясы деп айтып отыр, осының барлығын түбірімен жүйелеп тұрып зерттеген ғой. Дұрыс айтасыз, сонда сізге қосылам. Себебі жаңағыдай тіл байлығы жетпей жатқаннан, сосын осы өмірде осындай кітапынан оқымағаннан кейін шынымен олар өзінің ғылым бір саласын алады да сол деңгейде кетеді. Ал мына жан жақта адам жалпы универсальный болу керек дейді ғой, жан жақты болу керек. Соны көп оқу керек, көп іздену керек. А қазір уақыт өте тығыз, тар, тез өтіп жатыр. Сондықтан енді мынау Ахетов Мамайдың кітабының бір ерекшелігі, бұл жерде бәленбай сандаған мыңдаған кітаптар тоғыстырылып, нақты түйінін түйіндеп, нақты керек жерін ғана алып осы кітапты енгізіп тұр. Енді осы кітап оларға үлгі өнеге, осыны оқып тырысып тіл дамытып жаңағыдай ізденіп сондай өмірде шешендер, билер болған, олар қалай үлкен не топтың алдында қалай сөйлеген, қалай жеңіске жеткен, қалай түйінді мәселе шешкен туралы оқыса қызығады деп ойлаймын. Кез келген жастар ол оратор болғысы келеді. Өзінің жаңағы білгенін, өзінің ісін көрерменге, оқушыға, әйтпесе жалпы тыңдарман қауымға жеткізгісі келеді. Бірақ сол тіл байлық жетпеген шырайлысыз оған бұны. Енді оны бір жағынан көп ізден, көп зерттелу керек деп айтамыз. Ол бізге айтуы жеңіл. Олар жұмыс істеу керек соны. Ал мынау кітап енді солар ғана таптырмасқа алғаннан кейін біздің ғылымымызда мәке тәуелсіз болу керек. Иә, дұрыс айтасыз. Ал енді қазір ата аналарға былай деп үйрету керек шығар. Yeah. Ертең сіздің балаңыз математик болса да, физик болса да, қай салада, медицинада болса да, ертең өзінің ашқан жаңалығын айту керек қой, дәлелдеу керек. Қай енді оны тіл жетпесе қалай дәлелдейді, қалай айтады мысалы? Бұл үнемі мектепке де, мен кешіріңіз, мектепке де, сосын жоғары оқу орындарында да бұл пән ретінде енгізілу керек. Сол жүйелі түрде осы жұмыс жүргізіліп тұру керек, насихатталу керек. Онысыне әрбір ата ана да тек мектепке, тек вузға ғана, жоғары оқу орындарына ғана сеніп қойып тапсырмай, үйде де өздері тәрбие алып болсын, оқып болсын, талдап отырса, бір бірін әңгімелеп отырса қандай жақсы болар еді ол. Нұр үстіне нұр болар еді. Сондықтан енді болашақта айтатын жастарымызға, мына басқаларда тыңдарман қауымға да осы кітапты жаңа тіл байлығы дегенде шығады. Мысалы мынау Жорос Альферов деген бар, мынау физик атақты Нобель сыйлығының лауреаты, физик қой енді. Сол кісінің сөзі бар. Мына орта мектептерде физиканы дұрыстап оқыту үшін алдымен әдебиетті оқыту керек. Ол өзі былай, мына мәселе әлемдік риторикада ең бірінші бұның шығу төркінінің өзі еңбек бөлінісі дегеннен шығады. Мысалға бір сала бойынша білім ол құлдарға ғана тән деп есептелген. Ал жалпы жүйені басқару үшін адамдардың барлық саладан хабары болу керек деп есептелді. Ал енді барлық саладан хабар болу үшін ол алдымен ол шешен болу керек және осы ана жүйені басқару керек. Мысалы бір сала тек құлдың жұмысы, ал жалпы билеушінің жұмысы. Сондықтан бұл осының бәрін түсіндіріп бере алатындай білім болу керек деп. Міне осыдан келді де еңбек па. Бізде де мәселені мысалға би шешендеріміз үлкен мынау барлық замандарда ең үлкен өзекті бір мәселе бар. Бұл билік пен халықтың мүддесі бір жерде тоғыса бермейді.
Енді осы екеуінің басын тоғыстыратын ерекше адамдар керек болды. Қазақ хандығы құрылған кезеңдерде бүкіл бұның алдында Алтын Орданың кезінде үлкен канцелярия жұмыс істеді. Мына Сарай Бату, Сарайшық деген қалалар болды отырықшыл. Сол жерлерде дивандар болды. Сол жерлер бәрін кәдімгі неге түсіріп хаттап отыратын. Енді ол кеткеннен кейін біз Қазақ хандығы құрылған кезеңдерде біздің бүкіл тіршілігіміз мемлекетті басқару, жаңа дипломатиялық қарым-қатынас жасау, балаларды тәрбиелеу, ертеңге ысыруға болмайтын мәселенің бәрі ауызша жүргізуге тура келді. Дәл сол кездерде би мен шешендердің өзектілігі артты. Міне, сондықтан бұл қазіргі таңда бізде белгілі бір салан жалпы кез келген мәселені игеру тіл арқылы жүргізіледі. Ғылымның өзі тіл ғой. Атын білмесең оның, затын білмесең оны сен қалай? Сондықтан осы мәселе мына теориясын айтқан кезде біз алдымен би шешендік дегеніміз не, шешендік өнер дегеніміз не, неліктен ол өнер болады? Сөйлей жұрттың барлығы белгілі бір дәрежеде сөйлей алады. Ал бірақ соны өнер деңгейіне жеткізген адамдар болады деген. Міне мәселе осында болып отыр. Сіз бұл жерде айтыпсыз ғой. Бұл ешқандай жанрға жатпайды деген әңгіме бар деп. Оған қалай қарайсыз? Өзі былай ғой. Мынау шешендік өнер дегеніміз алдымен үлкен бір ойлы сөзді туғызып, соны елдің алдына шығып орындау. Осы екеуінің бірлігін айтып отырмыз. Енді осы бұл бір жағынан мәтін болғаннан кейін, сөз өнерінің туындысы болғаннан кейін белгілі бір дәуірдің сөз өнерінің ескерткішіне жатады. Екінші бір жағы, мынау бұл фольклорға жата ма, ауыз әдебиетіне жата ма, әдебиетке жата ма? Мысалға, бұл үшеулерінің араларында бір арнай мамандарға ғана қажетті мәселелер бар. Мысалға, фольклор деген онда көп вариантты болады. Ол оның авторы болмайды. Ал енді кеше авторы белгілі Төле бидің Қаздаусты Қазыбектің сөздері, бұлар әдеби шығарма емес. Олардікі ауыз әдебиетінің үлгілері. Ал енді үшінші әдебиетте игеру бар. Сол Әуезовтің өзі Еңлік Кебектің ішінде атақты шешендердің сөздерін ішіне кіргізеді. Жаңағы ішінде оны әлгі немесе Әбіштің кейіпкерлері, немесе кешегі атақты мына жазушымыз Сопы Сматаевтың романының ішінде бүкіл шешендеріміз, хандарымыз жүр ішінде. Олардың бәрі. Сондықтан осы шешендік өнер әртүрлі сипатта көрінеді. Фольклорда да бар, ауыз әдебиетінде де бар. Енді кешегі жыраулар поэзиясы деп жүргеніміз біз әдебиетке жатқызып жүрміз. Бірақ енді осының шығу төркініне ойланып қарасақ, олар осыны ойланып, қазіргі ақын жазушы секілді отырып жазып, немесе ойланып отырған жоқ. Бұлардың барлығы риторикалық мәтіндер. Елдің алдына шығып алып, белгілі бір мәселе бойынша, ей, есім сені естірткен, есілде менің кеңесім деп келетін, енді адресат белгілі болып отыр. Осындай сөздер, осылардың ара жігін ажырату теориялық мәселе деп отырғанымыз осы. Жаңағы содан кеп шығады. Міне жерде бір қызық мысал келтіріпсіз. Сіз бұл жерде бағанағы Рейгандардан бастап, енді мен шетелді айтып отырмын, өзіміздегі бәріміз енді айтып жүрміз ғой, майқыбилер бәрін айтамыз. Сол жерде анау Никсон деген президенттің сөзін келтіресіз. Сол айтады дейді қалеке. Егер маған 5-10 минут сөйлеу керек болса, мен оған апталап айлап дайындалуым керек. Егер 20 минут сөйлеуім керек болса, оған енді 1-2 апта бұрын дайындалуым керек. Ал егер маған 1 сағат сөйле десе, ешқандай дайындықсыз сөйлей беремін дейді. Мынау қандай керемет мысал. Кеңес дәуірінде қазақ тілінде жоғары деңгейде өткен бірақ жиын болған. 1981 жылдың маусым айында қазақ тілінде мына шопандардың алдында сонда кім Байкен Әшім баяндама жасайтын. Сол баяндамасын қалай жазған, дайындаған Калинко деген көмекші жазады. Бірнеше айлап ананы қазақша, өйткені жиындар қазақша өтпеген ол заманда. Ал енді елден келген малшылардың алдына шығып алып орысша сөйлеп тұрса, ол қандай сорақылық болар еді деп, соны алдымен жиналыста Димаш Ахметұлының өзі ашады, сонда баяндама жасайды. Осы жалғыз жиын біздің жоғары деңгейде сол кезде өткен. Қалғанда жиындардың барлығы да біз содан әлі де болса арыла алмай келе жатырмыз. Халеке, мына жерде мынандай нәрсе бар екен, бір абзацы бар екен. Қазақстан тәуелсіздік жариялағаннан кейінгі алғашқы жылдарда мемлекеттік қызмет пен парламентте, үкіметте қазақ сөзінің қадір қасиетін тереңінен білетін, білімі мен білігі ұштасқан, шығармашылық әлеуеттері кемеліне келген Әшімов, Жәнібеков, Зиманов, Сартаев, Есенов, Тұрысып, Қаратай Тұрысып айтады. Байгелді, Өмірбек Байгелді айтады. Еркінбек, Кекілбай, Айталы, Шаханов, Мұртаза, Рахмадиев, Жолдасбеков,
Қадыр Мырза Әлиді айтады. Мырза Әлі, Кемел, Оразалинов, Ерғожин, Қасқабасов, Әбдіков, Оңғарсынова, Сейдімбеков, Айтбай, Сұлтанов, Қуаныш Сұлтанов айтады. Нұрқаділов, Тышан, Адырбеков, Тасмағанбетов, Сығай, Шаймерден, Сапарбаев, Асқаров, Әбішев, Матжанов, Кенжехан, Абдырахман, Сауытбек, тағы да басқа деп міне көптеген тізімді тізеді. Жалпы қарап отырсам, осы біздің алғашқы тәуелсіздік алғаннан кейінгі заңдарымыздың қабылдануы, парламенттің жұмысының жолға қойылуы, мына мемлекеттік құрылымның жұмысының бәрінің жолға қойылуы, ол бір адам емес басқарып отырған. Міне осы адамдардың арқасы екенін көреміз. Міне сөз өнері бізге қаншалықты пайдасын келтіріп жатыр. Оның қадір қасиетін біз талай осы парламентте көрдік қой. Талай көшеге шығып кеткен адамдар тоқтатқан. Анау Қарағандыда, Алматыда аштық жариялап аузын тігіп тастайын деп атқан адамдар тоқтатқан. Беттерін қайыртқан, елді бірлікке шақырған. Тіптен қазақтың өзара емес, орыс өзарасы ғана емес, бағанағындай басқа тілдегі, басқа ұлты басқа адамдардың да ереуілдерінің бәрін тоқтатты ғой осы. Наразылықтарын тоқтатты. Ал бәрі көз алдымыздан өтті. Е, қалеке, солай емес. Әрине. Ол қазір өзі мына жалпы бір қоғамда кейде мынау тұлғалардың өзін бір шатыстырып жатады ғой мысалы. Қазір тұлға деген көбейді ғой мысалы. Тұлға көбейген қазір өзі заман ғой былай қарағанда. Бірақ танымал адамдардың барлығы бір тұлға ретінде қабылдайды да. Менімше танымал адамдар бір тұлға емес. Ол бір әнші болуы мүмкін, орташа дауысы бар, ел білетін. Мысалы, соның бәрі жағы тұлға ретінде қалыптасқан. Ал шын мәніндегі тұлғалар мына жаңа кітапта көрсетілген адамдар. Тұлғалық қасиетке барлық жағынан келіп тұр. Солай ғой. Жаңағы әлгі тұлғаның жаңа кемелдену фактор деген нәрсе міне осы жерде келеді. Осы кісіде соның бәрінен өткен, барлық жолдан өткен. Көрдіңіз бе? Шынында да жаңағы сөздің құдіреті, сөздің не мықтылығы осының барлығы. Сөз өнерінің құдіретінің арқасында менімше осы кісілердің барлығы жаңағы барлық биікте, барлық жеңісті де осы сөзбен алды ғой. Шешендікпен алды. Мысалы мына тәуелсіздік туралы, егемендік туралы декларацияны қабылдау өте қиын болды. Мысалы оны білет жұрт. Сол кездерде осы мына Шер Қамбар Мұртаза, Зимановтар қандай міне осылар тұрып алып тұрып осылардың арқасында қабылданды. Бағана тіл туралы мәселелерді Шер ағаның бәрі осылардың ең мықты болған, ең кәдімгі елдің тағдырын шешкен, осы мемлекеттің тағдырын шешкен парламент тұлғалар осылар ғой. Осылардың барлығының әр қайсысын кәдімгі алтын әріппен жазып қою керек деп ойлаймын. Жаңағы айтқан тізімнен басқа қазіргі кезде енді түк жоқ деп қолымызды қусырып отырмайық. Мына жерде салық зиманттардан басқа бүйтіп айтады. Әбдуәли Қайдар, Шапық Шокин, Зейнолла Қабдол, Зәки Ахмет, Серік Қирабай, Манаш Қозыбаев, Арыстанбеков, Әбділден Елеукенов, Қошанов, Кәкішев, Бердібай Смағұлов, Сыздық Нұрғали, Айтбаев, Жорынов, Алшанов, Жұмәділдаев, Асқар Жұмәділдаев қой, Мәмбет Қойгелді, Абыраев, қаламгерлерден Шерхан Мұртаза, Кекілбай, Жұмәділов, Жүнісов, Ысқақов, Мағауин, Оразбек Сәрсенбай, Оралхан Бөкей, Нұрлан Оразалин, Қанатбай, Раушан, Рахымжан Отарбай, Қали Сәрсенбай, Светқали Нұржан, қоғам қайраткерлерінен Жәнібеков, Жексенбеков, Тәнекей, Шауқаманов, Сығай, өнер қайраткерлер мен журналистерден, жазушылардан Әшімов, Оразбай, Шаштайұлы, Әсімқұлов, Таласбекті айтып отыр. Иманғали, Ерман, Жүрсін Ерманды айтып отыр. Алматып, Нұртөре, Жүсіп, Жүсіпбек, Қорғасбек, менің да атым жүрмелер керек десеңіз. Ыбырай, Бекжан Тұрыс, Берік Жүсіпов, Ерлан Төлеутай міне ары қарай кете береді. Міне қазір де бар осының барлығы. Осының барлығы бар. Демек мына кітап сол біздің арғы атам заман деп айтайықшы. Біздің де атам заманымыз бар ғой. Біз тарихты кейде шектеп қоямыз. Жыраулар туралы айтқан кезде осы сыпыра жырауды әрен қосқан. Сол сыпыра жырауды қосамыз ба, қоспаймыз ба, ол болған ба, болмаған ба деп таласып жатып кейін бір әр жерден алған, термештеп алған бір сөз үшін қосқан. Мысал үшінші. Ал енді сол сияқты әріден бастап бүгінгі күнге дейінгі міне бәрін бізге дейінгі қамтып отырған кітап. Жалпы шешендік өнердің біздің өміріміздегі, біздің қоғамымыздағы, біздің тәуелсіздігіміздегі, біздің мемлекеттілігіміздегі, біздің халықаралық қарым-қатынастағы орнымыздың бәрін осы үш кітаптан белгілепті. Бұл кітапта
жаңа жалпы енді мынау әдебиет ауызша сөйлеу өнері жалпы шешендік өнері жөнінде айтып жатыр ғой, сонымен қатар бұнда барлығы сабақтасып былай зерттелген. Мысалға сахнаның тілі бар бұнда, мысалы киноның тілі де жалпы жалпы бұның барлығы да ортақ өнер екендігі айтылады. Сондықтан меніңше бұл мына бұл кітап біздің өзіміздің болмысымыз, өзіміздің мінезіміз, біздің бар қасиетіміз бар мұнда. Сондықтан меніңше ол барлық тіпті жоғары оқу орындарына болсын, барлық тиісті салаларға орындардың барлығы да бұл міндеттелу керек деп ойлаймын мен. Өйткені бұл өзің, әлгі өзің сөзің деп бағана мәкеңнің өзі айтып отыр ғой. Сондықтан бұл кітап соны уағыздайды. Мен енді қайтадан сәл шегініш жасағым келіп отыр. Өйткені тәуелсіздікке дейін, бүгінгі күнімізге дейін келдік қой. Мына жерде мынандай бар екен. Мына Тобықты елі мен Қаржас елінің арасында жер дауы шығып, аяғы ұшығып, екі жақта келіспей, сол кезде мына Қаржас жағынан Шорманның Мұсасы мен Тобықтылар атынан Құнанбай би сайысқа түскен екен. Мына кітаптан оқып берейін. Мұса кезекті бір сөзінде, менің ата-бабама бақыт қонған, біздің мәртебеміз биік, салмағымыз басым, байтақ жатқан елім бай, көкарай шалғын жерім бай, шалқып жатқан көлім бай деп өзінің байлығын термелеп мақтана беріпті. Сонда Құнанбай оған былай деген екен. Бүгінгі күнге де сабақ. Пұт болдым деп мақтанба, пұттан дауыр батпан бар. Билікпін деп мақтанба, асқар-асқар таулар бар. Ар жағында аспан бар. Басыма бақыт қонды деп, тосылмаймын енді деп. Алдаушы жалған дүниеге ғапыл болып азбандар. Қарсы келген дұшпанның басын келіп изесе, оған да қыл бостандық, аяққа салып баспаңдар. Бақтайса ажарыңа қарамайды, біреуді біреу сырттан табалайды. Басына қарапайым бір іс түссе, қылды деп білместікпен шамалайды. Адам басы Алланың добы деген, дәм тартса әр тарапқа домалайды деген Құнанбайдың сөзі бар екен. Енді осы үш кітапқа байланысты мен қалеке байқап отырмын. Көп деген керемет қызық мысалдарымыз бар еді. Біз оны айтуға уақытты жеткіз алмадық. Қызыққан керек деген адам болса, осы кітаптарды тауып оқуына болады. Бағанан бері қаншама дүниенің басын шалдық. Солардың барлығын жинақтап келген кездегі айтқанымыз, түйінімізде бүгінгі күнгі мына тәуелсіз еліміздің, тәуелсіз мемлекетіміздің, тәуелсіз ұрпағымыздың өсуіне, өркендеуіне, дамуына нәр беретін бір тамыр осы шешендік өнерде жатыр деген түйінге келіп отырмыз. Кітап оқыңыздар ағайын.